Бөденеде қалайша құйрық жоқ. Бұрын бір заманда бөдене мен түлкі дос болыпты. Бір күні түлкі бөденеге: «Ей досым, сен мені бір күлдірші», депті. Бөдене мақұл болып түлкіге: «Онда сен бар ғой, көзіңді жұмып алып, менің артымнан еріп отыр, содан мен бір жерге барып қонамын», депті. Айтуы бойынша быт-былдық, быт-былдық деп ұшып отырыпты. Түлкі мырза артынан еріп отырады. Содан бір жерге барғанда бір кемпір сиыр сауып отыр екен. Бөдене барыпты да әлгі кемпірдің басына қона қалыпты. Мұны көрген кемпірдің шалы: ой кемпір, тұра тұршы. Басыңа бір бөдене қонды, қозғалмай тұр, ұрып алайын», деп жерде жаттан бір қатқан сойылды ала салып, періп кеп кеткенде бөдене ұшып кетіпті де, кемпірі: «Өй қушал, өлтірдің ғой», деп шалқасынан түсіпті. Бұған түлкі ішегі қатқанша күліпті. Күліп бөденеге разы болғанын айтыпты. Содан екеуі дос болып жүре түлкі тағы бір күні бөденеге: «Ай досым, мені енді сен бір қорқытшы», деген екен. Бұған да мақұл болған бөдене: «Онда мен алдыңғыша быт-былдық деп ұшып отырам, сен артымнан көзіңді жұмып еріп отырасың. Бір жерге барғанда мен саған аш көзіңді дегенде, сен көзіңді бірақ ашасың», депті. Содан түлкі мырза еріп отырады. Бөдене быт-былдық деп ұшып отырыпты. Бір заманда қара төске қайқайған қалың елдің көші кетіп бара жатыпты. Бөдене түлкі мырзаны ертіп отырып, қалың көштің ортасына кіргізіп кеп жіберіпті. Біреудің қолында бүркіт, біреудің артында тазысы, біреудің астында жүйрік аты бар екен. Солардың ортасына әбден таяп барған соң бөдене: «Аш досым көзіңді», деген екен. Көзін ашып қалысымен дөңіректің төрт бұрышынан: «Ойбай, мына бір түлкі келе жатыр, оу, соғыңдар», деп түлкі мырзаңды қуып жүріп кетіпті. «Ой, иттің ғана баласы, бәлем сені ме? Ой, тинемдай болған жексұрын. Ойбай жаным, ойбай өлдім. Ойбай ай, өстіп те қорқытам ей, итай, ойбай». Түлкі екен жан ұшыра қаша ес кетіп, жан шыққанда барып әрең құтылыпты. Содан: «Өй оңбаған, сен мені қорқытқанда өсті қорқытушы ма едің ей?» деп ашуланып бөденеге тап бергенде құйрығы түлкінің аузында қалып қойыпты. Содан бастап бөдене байқұс құйрықсыз қалған екен.